Сәлем, сәлем, достар! Менің арнама қош келдіңдер. Бүгін мен далаға шығамын. Короче, үйдегі сөйтіп қызықтарды түсіремін и дворда ойнаймын. Бүгін мен досыммен тағы да кездесемін. Сосын кешегіндей типа влог түсіремін. Короче, мен қазір не досыммен кездесуге баратырмын. Короче, қазір досымды көрсетемін. Мен досыммен кездестім. Ол ұяла берді. Короче, достар, мен досыммен кездестім. Енді қазір өзім менің дворыма барамыз. Потом сол жақта көрсететін боламын. Фломастерлерді істеп қойдым, қазір көрсетемін. Фломастерлерді істеп қойдым. Әдемі қылып, енді бастаймын. Короче, біз қазір анандай типа менде раскраска бар, и фломастерлерді былай қойып қоямыз да. Біз не істейміз, короче, аты не еді? Короче, тамақ сулифа жасаймыз, артқа жүгіріп келеді и 10-ға дейін санайды, и раскрасканың кішкенесін бояп үлгеру керек. Біз тамақтың орнына раскраска қойдық, иә? Кеттік. Сулифа. Ай, қайда? Мен фломастерді онымен таппай тұрғансың ғой. Араластырып қояйық орында. Қазір тұр, дұрыстап қойып алайын. Нормально қылып, достар, қойып алайын. Қазір күтіңдер. Біз бастадық. Сулифа. Бар, бар, бар. Жоқ, сен ғой баратын. Блин, түсім қайда? А, міне. Ей! Короче, достар, әдемі ойнап жатыр. Сулифа. Тұрыңдар, достар, біз ойнап болған соң, біз бірақ ойнап болдық ана ойынды. Міне, біз мынандай әлі бояп жатырмық соңында. Короче, қазір көрсетемін. Соның қолы мынау да. Ал всем пока, бізде осымен видео аяқталды. Пока-пока.